Я құрбандыққа кез келген мал жарамайды. Құрбандық шалуға, қой, ешкі, сыйыр, түйе малының еркегі де ұрғашысы да жарай береді. Ең бастысы, қой мен ешкінің бір жасар болуы шарт. Алайда, алтайлық қозы бір жасар қой секілді ірі қоңды болса, жарамды болып табылады. Ал ешкі төлінің бір жасқа толуы, сыйырдың екі жасар, түйенің бес жасқа толғаны шарт. Ең бастысы, бұл жерде құрбандыққа шалынатын малдың мүшелері түгел денсаулығы дұрыс болуы шарт. Мәселен, бір көзі көрмейтін, бір құлағы естімейтін болмаса ақсақ, қысқаша айтқанда күйсіз малдар құрбандық шалуға жарамсыз болып табылады. Осы айтылған мәліметтер өмірде жүзеге асып жүрме, жоқ па білу үшін өңірдегі төрт түлік мал сататын орынға келдік. Сатушылардың айтуынша, олар құрбандық шалуға жарамды мал түрлерін біледі және адамдарға айтады. Алайда кейбір тұрғындар ниетіміз таза ғой деп, қаржысы арзан қозыларды алуға тырысады екен. Айтқандай, биылғы құрбандық малының бағасы 45 мыңнан басталып, 85 мыңнан жоғары түрлерде табылады.